Сәлеметсіздер ме, менің YouTube арнамның оқырмандары. Бүгін осындай жүзімнен және де қара өрік, яғни сливадан компот жасайтын боламыз. Көпсі сұрап жатады, жүзімнен қалай шығады деп, жүзімнен өте дәмді, ерекше болып шығады. Ең алдымен мен каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, видеоның соңына шейін көріңіздер. Лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең бірінші осы банктерімізді осылай булап аламыз. Осы темір ыдысқа мен крышкаларында салып қайнатып алдым. Осында 2 килограмм слива, яғни өрік керек, қара өрік. 1,5-1,5 килодан осындай жүзім керек. Қара кишмиш жүзімнен және осы жүзімнен аласыздар. 1,5 кило алған болатын, бірақ балаларым жеп қойыпты, со қалған жүзімнен енді компот жасап тастайын деп жатырмын. Осындай буланған банкамызды алып, 15-20 штук осы қара өріктен, яғни сливадан қосамыз. Менде 4 банка шықты 2 литрліктен. Соған шақ қылып алдым барлығын. Енді осы жүзімнен де қосамыз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, подписацияны басып, жанындағы қоңырау шалына басып қойыңыздар. Міндетті түрде менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Себебі менің каналымда әртүрлі осындай қолжетімді рецепттер мен лайфхактарды таба аласыздар. Ал екінші банкамызға да осылай жүзімнен барлығын көз мөлшерінде саласыздар. Өте ерекше, дәмі бір керемет болып шығады. Мен үнемі жасаймын, алдыңғы жылда осылай жүзім қосып жасаған болатынмын. Қыста қонақтарыңыз келсе, жаңа жылда ашып іше берсеңіздер өте керемет дәмді болып шығады. Қантын неғұрлым көп салсаңыздар, соғұрлым банкілеріңіз күшті атылмай, компот күшті болып шығады. Төрт банк шықты, менен осында 2 литрліктен, яғни 8 литр компот шықты. Барлығы шақ келді ғой, осын барлығы жетіп, жүзімде барлығын саламыз. Осындай сабағы ұзын болса, алып тастаса сағыңыздар болады. Сосын мен бір рет су құйып қоям, қайнаған суды бір рет құйып қоям да, 10-15 минутқа құйып қойып қоямын, ішіндегі микроб болсын, барлығы өлсін де, одан кейін төгіп тастаймын. Ол жері жаңағыдай түспей қалыпты. Жақсылап жуасыздар ғой, міндетті түрде осы жеміс жидектің барлығын. Енді осы жаңа төгілген банкамызге осы 200 миллиграммдай қант саласыздар. Қанты неғұрлым көп болса, соғұрлым банкыңыз атылмайтын болады, өте дәмді болады. Осы банканы ашқан кезде қатты тәтті болса, су қосып көбейтіп алсаңыз болады, эконом жасайсыздар. Көрдіңіздер ма, магазиннен сатып алғанша осындай қолдың таза жасалынатын компоттарын өздеріңіз үйде жасап көрсеңіздер болады. Осы дәл менің рецептіммен жасасаңыздар өте дәмді болып шығатын болады. Енді қайнаған суымызды құйып банкілерімізді жауып тастай берсек болады. Қайнатылған судың бәрі. Менде салаттар, енді қыс мезгілі келе жатыр ғой, білесіздер. Қыстың қамын жазда ойла дейді ғой. Сондықтан жазда осындай банкілер, салаттар жауып бастап жатырмыз. Каналымнан қол жетімді, оңай жасалынатын салаттардың рецептін көрсеңіздер болады. Осы закрывашкамызды алып, астына осындай майлық қойып қойсаңыздар болады, тайып кетпей үшін. Жақсылап жабыңыздар, қараңыздар, осылай бір-екі рет қайтара жапсаңыздар, жаңағы крышкаларыңыз атылмайтын болады. Осылай жауып, тексеріп аласыздар. Осылай аунатқан кезде су ағып, кішкене нетсе, ол уже дұрыс жабылмады деген сөз. Ал су ақпаса, ол сізде компотыңыз барлығы жақсы атылмайтын болады алдағы уақытта. Барлығын тексеріп шықтым. Енді дайын болған компоттарымызды жылы жерге орап қойып қойсаңыздар болады. Орамасаңыздар да болады, өз қалауларыңыз. Қараңыздар, осы сливаның түсі шығып, өте керемет болып шығады компоттарыңыз. Осы дәл менің рецептіммен жасап көрсеңіздер, бір жасағаннан керемет болып шығады. Міндетті түрде сіздерге кеңес беремін, осы компотты жасап көріңіздер.
өте керемет жат. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, подписацияны басып, лайк, комментарий қалдыруды міндетті түрде ұмытпаңыздар. Ол мен үшін маңызды. Сондықтан сіздердің пікірлеріңізді оқып шығамын. Комментарияға жазыңыздар. Сіздер қалай жауастар компотты. Мен де сіздердің рецептеріңізбен жауап көрейін. Ал сіздер менің рецептіммен жауап көріңіздер. Барлықтарыңызға рахмет. Осылай төңкеріп, 1-2 күнге қойып қоясыздар. Мен майлықпен ғана орап қойдым. Негізі плед жылы көрпемен орап қойсаңыздар болады. Барлықтарыңызға рахмет.